Na kabırgasın kan koy baba. Kabırgasın karış. Odan ölmeyecekler diyor. Lan bastan ölü bakıyor. Oğlum ekspedisyon sonradan basıyor. Ağam bay, asıl ağam bay. Sen bir tüveretin bildik be canım ağam. Alanda болган үчүн камауга алынган Жасулан Шакирулун туустары 9 күн бою дабыл кагып, аны калалык түрмөлөрдөн издепти. Сенім телефонуна байланышка чыккан Жасана сол сәтте каралык хабар эстиген. Кудай коскан жубайынан айрылып, 6 баласы менен жесир калган келинчек күйөөнүн кең жүрөк адам болгонун айтып жылап отур. Бийбим деп, чекем мен сүйүп. Мисага ризамын деп. Секте сүйтүп айтатын. Эч кимден жаманчылык издеме, эч кимден кемчилик издеме дейтин. Мейлі олардан бола берсін дейді, бірақ бізден ешқандай кемшілік ешкімнен, ну, бізден болмасын дейді та всегда. Ренжітсең де қойшы ешкімге артық сосын айтатын. Көбінесе енді бір әңгіме айтамын ғой всегда. Онадай болып жатыр екен деп сонда айтатын. Айтпашы ондай әңгімені дейтін. Біреуді жаңа біреу туралы жақсы сөз сөйле, болмаса үндеме дейтін. Вот көп айтатын. Сосын мен айтатын, мен сізге енді жолдасым болғаннан кейін бір әңгіме айтқым келеді ғой десем. Всегда айтатын. Біреу туралы жақсы сөйле, болмаса үндеме дейтін. Ешкім енді жамандатпайтын, ешкім туралы жаман нәрсе айтпайтын бір сондай қылықтарын иногда ойлаймын да, бір түсім сияқты болып тұрады. 48 жасында жауыз полицейлердің қолынан қаза болған марқұмның артында 6 бала қалды. Жақындарының айтуынша, Жасулан өмірде қамқоршыл әке, жанашыр жан болған екен. Әрбір сөзі құлағымда, әрбір келген нәрсесі үстімдегі киімді шешіп беретін. Даже көшеде кетіп баратсақ жаңа тыйын беретін. Тыйын болмай қалса қағазда енді өзіміз енді квартирада жүрміз. Қағаз ақша болса маған бер бер деп 500 теңге 1000 теңге мен не қылам ғой? Бір теңгеге жетсін деп көтіне қош бер бер. Сосын мен айтамын, ол кісі ішіп алған ғой десем мейлі. Ол ішсе де ол өзі біледі. Сен саған главный келіп сұрады ма? Сен қолын қайтарма дейді. Сұраса ол өзі біледі. Іше ма, басқа қыла ма? Сен главный келген адамды қайтарма дейтін. Вот қазір мен соны ойлап жатырмын. Может солай жасауымыз керек шығар. Бәрімізде содан мен бір сабақ алдым да қазір. И кетіп бара жатқанда жаңа көшеде көбінесе ана коляскада отырған кісі кейде бір кетіп қалған болса қайтадан айналып келетін да сол кісіге беріп кететін. Сол нәрсені мен уже ойлап отырамын. Соны істеген мен солай жасауға тырысам. И балаларымды да мен сөйтіп тәрбиелегім келеді. Ұлымды да солай тәрбиелегім келеді. Таңдар қырылысында көшеде болып жатқан жауыздыққа бейжай қарай алмаған Жасулан сол күні алаңға адамдарды сабырлыққа шақырам деп шыққан екен. Ол всегда айтатын, үкіметке қарсы шығуға болмайды деп. Вот осы сөзді мен ойлаймын да. Даже енді мен иногда айтатын, енді квартирада жүрміз ғой, үйіміздің очередь қашан келеді? Енді көп балалы анамыз очередіміз қашан келеді деп сонда маған айтатын. Всегда айтатын, үкіметке қарсы шықпа. Үкіметке қарсы шықсаң, Құдайдың қаһары түседі дейтін. Көрдіңіз ба? Бұл үкіметке шығатын адам болса, ол сөзді айтпайтын еді, ол қарсы шықпайтын еді, ол өзінің талабын айтты да. И всегда айтатын. Даже үлкен кісілермен де сөйтіп айтып отыратын. Қойыңыздар, ол патша, өйткені оны Құдай сайлады. Оған қарсы шығуға болмайды, біз қақымыз жоқ. Біз тыңдауымыз керек, үкімет тыңдауымыз керек деп. Егер бізге даже, например, үкімет енді патша ол Алланың таңдаған адамы, мысалға, орамалыңды шеш десе, мәжбүр сен соны істеуің керек. Ол жағынан ол всегда нететін. Қарсы шықпайтын. Үкіметке қарсы шығуға болмайды, и тіл тегізбейтін. Даже бір рет келе жатқанда бір сондай таксиде болған ғой, бір кісі жаңағы үлкен кісі дейді, енді сақалы бар, несі бар, жасы келген кісі үкіметті жамандап жатыр екен дейді. Сонымен ана кісіге айтқан ғой, қой үкіметті жамандамаңыз деп. Ана кісі онда түсіп қалды деген. Есікті ашқан, түсем деп түсіп кеткен. До того сондай үкіметке ешкімді тіл тегізбейтін, бірақ енді шыққан кезде де мен айттым, сіз айтушы едіңіз ғой десем, жоқ, мен іштеңе үкіметке талабымыздығын айттық. Біз басқа іштеңе бүлдірген жоқпыз, іштеңе қиратқан жоқпыз. Сосын жаңағы қазақтың балалары екен, анша мұнша былай көзінен жас алып, енді еркек адам ғой, жылағанын көрсетпейді, біз әйел адам ғой, енді жылай саламыз. Сол кезде мен сол менің жүрегімде көз алдымда қалып қалған. Прям екі көзінен жас алып айтты. Жап жас балаларды ұрып жатты, шапанымен үстінен қорғадым, ұрмаңдаршы, қазақтың балалары ұрмаңдаршы деп, бірақ жастар андай қатты агрессияға кіріп кеткен дейді, тыңдады деді, бірақ шапанымен үстінен жауап алдым, аяп кеттім дейді, енді бәрі жабылып отқаннан кейін, бірақ жастар тыңдады, қойыңдар деп бәрін жаңағы қорғағаннан кейін келесіне жүгіріп кетеді, солармен тамағы қарылып қапты, үйге келгенде ерте келді. Сосын не болды тамағыңызға дедім, үсті басы сау, кішкене қан болған.
жаңа жарақатталған әскерлерді скорыйға салып, көмектестік деді. Жап жас балалар, жаңағы шекесінен тиген, жүректен тиген жаңағы қыршындай жанымыз ашып, жылап айтты сол кезде, көзіне жас алып айтты. Сосында тамағы қарылып қапты. Сосын жаңағы айғайлаған ғой, қойыңдар, провокатор болмаңдар, сындырмаңдар, қиратпаңдар. Біздің талабымызды айтамыз, басқа ештеңке біз білдірмейміз. Біз қалай келістік деп айғайлап жүрген, сол даусы шықпай тамағы қарылып қалған екен. Сөйтіп келіп, ерте келіп үйде болды. 5 күні шығып тұр, 6 күні шыққан жоқ. 7 күні осы анам үйіне келді. Ризамын сіздерге. Ауырмаңыз, ештеңке болмайды деп. Келгенде кеткенде әке шешем қолынан сүйетін. Қолынан сүйіп шекесіне қоятын. Бірақ інілерім жаңағы күліп, енді ана турецкий сериалдағыдай деп приколстап күлетін да. Сонда мамам айтатын, даже сен туған балам үйтіп істемейсің. Сен туған баламсың, бұл қайта күйеу балам, міне көрдің ба қалай шекесіне қойып қолынан сен неге сүймейсің деп анам сүйтіп айтатын еді. Сол кезде соңғы сөзі болып тұр ғой, 7 күні келіп, сіздерге ризамын, рахмет сіздерге деп. Ол келіп кеткені сол етін. Анам да айтып жылап отыр. Соңғы келген сол болды ғой деп. Қолынан сүйіп шекесіне қойып сол кеткені. Қамқоршысыз қалған отбасына қайырымды қазақ елі өзара қаражат жинап пәтер алып берді. Шынында да, билікке сенуден қалған қарапайым халық біріне-бірі көмектесуге мәжбүр. Жесір анаға көмек қолын созғандардың арасында Елтірегі партиясының төрағасы Нұржан Әлтаев та бар. Халық үшін жүрген азаматтарды әрқашанда ол барлық жақсылығын, берекесін иншалла береді. Сондықтан мынау осыған кінәлі, сол адамдардың өліміне кінәлі. Ойлайым жаңағы нелердің бәрі өздерінің жауапкершілігін Алла Тағаланың алдында әлі тартады алдымызда. Сондықтан барлық сол жерде қайтыс болған, осы еліміз үшін, халқымыз үшін құрбан болған азаматтардың жандары иншалла пейіште болсын, жанатта болсын, жанат фирдаусының төрінде болсын иншалла. Енді елімізде алдыда тек қана жақсылық болсын, береке болсын, мынау жақсы тойларда иншалла кездесе берейік. Аумин Аллаху акбар.